Сәлеметсіздер ме, достар? Бізге жазылды және де бір ғана лайк темесін басуды ұмытпаңыздар. Синоптиктердің болжауына сәйкес желтоқсан ауаның температурасы төмендетіп, қар мөлшері артады деп хабарлайды. aishanasu.kz тілшісі turkistan.kz сайтына сілтеме жасап. Алдағы күндерде Қазақстанның басым бөлігінде тұрақсыз ауа сақталады. Қар жауып, желдің жылдамдығы 15-25 метр секундқа дейін күшейеді. Оңтүстік, оңтүстік-шығыста таулы аймақтарында қалың қар жауып, тұман түседі. Ал республиканың батысында және солтүстігінде ауа райы жауын-шашынсыз болады деп күтілуде. Республиканың батысында түнде -13-23 градус, күндіз -5-15 градус, солтүстік және орталықта түнде -25-30, күндіз -12-25 градус, шығыста түнде -25-37, күндіз -17-23 градусқа дейін, оңтүстікте де және оңтүстік-шығыста түнде -10-22 градус, күндіз -3-13 градусқа дейін ауа температурасы төмендейді деп хабарлады. Бізді тамашалады, жалғастырыңыз.